Сәлеметсіздер ме, эфирде Сау болашақ онлайн бағдарламасы. Біз сіздерге үй жағдайында дене бітіміңізді спорттық құралдарсыз-ақ қалыпқа келтіруді үйретеміз. Әдеттегідей, осы маусымда біз сіздерге балаларыңызбен бірге жаттығу жасай алатындай етіп, жаттығуларды таңдадық. Жаттығулар кез келген дәрі-дәрмектің орнын алмастыра алады, бірақ әлемде ешбір дәрі-дәрмек жаттығулардың орнын алмастыра алмайды. Жаттығуымызды бастайық. Қолды тар қалыпта салмақпен басу жаттығу. Трицепс пен кейде ортасына максималды жүктеме жасау үшін бөтелкелерді бейтарап қимылмен ұстаңыз. Бұл жаттығуда бөтелкелерді бір-біріне қосып бастырасыз. Арқаңызбен еденге жатып, қолдарыңызды кеудеңізден жоғары көтеріңіз. Аяқтарыңызды еденге бекітіп, иық деңгейінде орналастырыңыз. Бөтелкелерді кеудеге қарай тігінен төмен түсіріңіз. Шынтақтарыңызды бөтелкелерге кеудеңізге тигенше сыртқа қарай созыңыз. Төменгі нүктеде кідіріңіз, содан кейін қолыңызды басақпы күйіне қайтарыңыз. Бұл қозғалысты кем дегенде 20 реттен қайталап, 4 жиынтық жасаңыз. Келесі жаттығу. Еңкейіп жазылу. Аяқтар басыңыздан жоғары орналасқан. Әрекетті классикалық жазылу секілді ішпен жатып бастаңыз. Алақандар кеуде тұсында шамалы иықтан ары орналасқан. Аяқтарды орындыққа қойыңыз. Дегенмен денеңіз абсолютті түрде тік болуы шарт. Беліңіз иілусіз. Тырнас алып қолды бүгу арқылы кеуде тұсын еденге дейін төмен түсіріңіз. Бірақ арқаны иілтпеңіз. Тыныш шығарып қолды қайта толықтай түзеңіз. Жаттығуды кем дегенде 10 рет қайталап, 4 жиынтық орындауға кеңес береміз. Келесі жаттығу. Гантелді бір қолмен көтеру. Бұл нұсқада сіз тек бір бөтелкені қолданып, әр қолыңыз үшін бөлік жұмыс жасайсыз. Үлкен кейде бұлшық еттері жұмысын жақсартуға және жетілдіруге арналған керемет дамыту тәсілі. Бір бөтелкені алып, әдетте қолу жазуға дайындалыңыз. Еденге аяқты тізе буындарын бөгіп жатыңыз. Иық пен жамбас қалпын өзгерістен. Қолды толық жазып, салмақты көтеріңіз. Содан кейін оны қайтадан басапы қалыпқа түсіріңіз. Әр бір жаққа бірдей ретпен жасаңыз. Әр қолыңызға кем дегенде 20 реттен 4 жиынтықта қайталаңыз. Келесі жаттығу. Пулловер әдісімен кеудеге мән бере жаттығу жасау. Пулловер сөзі жоғарыдан төменге тарту немесе үстінен қию деген мағынаны білдіреді.
Жауырыңыз орындықта, ал басыңыз бос болатындай етіп орындыққа жатыңыз. Бөтелкелерді қолыңызға алып, оларды кеуде тұсына көтеріңіз. Шынтақтарды сәл бүгу керек, аяқтар еденде мықтап бекітілген. Жамбас сәл төмен, аяқтар тізе буынында бүгілген. Жауырыңыз бірге қосылған, тыныс ала отырып, иық буындар жұмыс жасау арқылы бөтелкелерді бастың артына түсіре бастаймыз. Бөтелкелердің бастың деңгейіне жеткеннен кейін тоқтау керек. Салмақты одан ары түсіру арқаның кең бұлшық еттерін жұмылдырады, ал бізге ол керек емес. Тыныш жіберу кезінде қолды жоғары көтереміз. Бұл жағдайда қолдарымызды бір-бірімен ойша қысуымыз керек. Осындай қарапайым манипуляцияның арқасында біз кеуде бұлшық еттерін мәжбүрлеп қыса аламыз. Жоғарғы нүктеде кішкене үзіліс жасаңыз. Бұл үзіліс кеудеге статикада аздап жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Ұсынылған қайталау саны 15 рет, 4 жиынтық. Келесі жаттығу. Екі жаққа кезектеп қарапайым жазылу жаттығу. Қарапайым жазылуға арналған классикалық позицияда жаттығуға кірісеміз. Ол қолыңызды сол жақ жанына көшіңіз, бірге болуы тиіс. Сол қолыңызды ары сол жаққа қарай ауыстырыңыз. Нәтижесінде қолларыңыз иық енімен бірдей болуы тиіс. Қайталау жазылып, оң жақпен дәл осылай қайталаңыз. Бұл екі рет жазылу, бірақ бір қайталау болып табылады. 8-10 рет қайталап, 4 жиынтық орындаңыз. Келесі жаттығу. Планкада бицепс бұлшық етін бүгу арқылы орындалатын тамаша жаттығу. Қабырғаға арқамен сүйеніп, ойша орындықта отырыңыз. Аяғыңыз иық енімен қатар орналасын. Арқаңызды тік ұстап, қабырғаға тығыз бекітіңіз. Жауырындар арасын ашпаңыз. Дереу қолға бөтелкелер алып, дене бойымен жіберіңіз. Екі қолды бірге бүгіп, алақаныңыздан жоғары бағытта бөтелкелерді көтеріңіз. Жоғарғы нүктеде шағын кідіріс жасап, кейін қолдарыңызды бастапқы қалыпқа қарай баяу түсіріңіз. 30 рет орындап, 4 жиынтыққа қайталаңыз. Келесі жаттығу. Бөтелкені бір қолыңызға алыңыз. Аяқтарыңызды иығынан кең етіп орындықтың шетіне отырыңыз. Шынтағыңызды санның ішкі жағына тіреп, екінші қолыңызды алақаныңызбен екінші тізеңізге қойыңыз. Баяу бөтелкенді мүмкіндігінше жоғары иығыңызға көтеріңіз. Жоғары қалыпта 2-3 секунд көтеріп, содан кейін бастапқы күйге баяу түсіріңіз. Бұл жаттығуды кем дегенде 20 реттен 4 қайталай орындау керек.
Келесі жаттығу. Орындықта кері тартылу. Бастапқы қалып, бас орындықтың астында болатында етіп, беденге жатыңыз. Аяқтар тізе буында бүгілген, өз денеңізді жоғары көтер алатында етіп, орындықтан мықтап ұстаңыз. Дене түзу сызықты қалыптасу үшін жамбасыңызды көтеріңіз. Демалу кезінде қолыңызды бүгуді бастаңыз. Жоғарғы нүктеде кішкене үзіліс жасаңыз. Дем шығарғаннан кейін бастапқы позицияға түсіңіз. Жаттығу кезінде иықтар еденге тигізбейтініне көз жеткізіңіз. Бұл жаттығуды 15 рет қайталап, 4 жиынтық орындауды ұсынамыз. Келесі жаттығу. Пресс бұлшық етіне алғашқы жаттығу. Аяқтарды көтеріп бұрау. Еденге жатып аяғыңызды көтеріңіз. Сонда жамбасыңыз еденге перпендикуляр ал балтырыңыз параллель болу керек. Бұл қалыпты бүкіл жаттығу барысында сақтаңыз. Қолыңызды кеудеге қойыңыз, немесе саусақтарыңызды айқастырмай басты артына қойыңыз. Баяу үш бұлшық еттерін пайдаланып, иығыңызды еденнен бірнеше сантиметрге көтеріңіз. Өзіңізді бастапқы қалыпқа түсіріңіз. Іштің бұлшық еттер үнемі жиырылып тұрғанына көз жеткізіңіз. Жаттығуды 15 рет 4 қайталап жасаңыз. Соңғы жаттығуымыз орындықтағы бүктеме. Орындықты қолмен ұстап отырыңыз. Сәл аяғыңызды жоғары қарай көтеріп, аяқ басымен бір деңгейде ұстаңыз. Жылдам қимылмен тізеңізді кеудеге 15 рет көтеріңіз. 1 минуттан артық емес демалып, жаттығуды 4 жиынтықта қайталаңыз. Осымен жаттығуларымыз аяқталды. Еске салар кететінім, бір сағаттық жаттығу күніңіздің 4% ғана құрайды. Алматы қаласының әкімдігіне ризашылығымызды білдіреміз. Эфирде жүздескенше.